ТМД елдері шекарашылары осыған дейін бірлесіп, ұзақ жылдар іздеуде жүрген қылмыскерлер мен 30-ға тарта террорлық ұйымдардың мүшесін ұстады. Ал тәжік-ауған шекарасынан бір жылда 300 келіге дейін есірткі тәркіленген. Оның ішінде героин де бар. Сондай-ақ Ауғанстан тарапында 10 мыңға жуық талибанның шекараға күш шоғырландыруы көршілес мемлекеттерді алаңдатып отыр. Түрлі қақтығыстардың алдын алу үшін достастық елдері бірлесіп әрекет етуі тиіс. Түркістанда бас қосқан шекара әскерлері қолбасшылары кеңесінің мүшелері осындай ортақ ұсыныстарын айтып маңызды шешімдер қабылдады. ТМД елдерінің шекарасында есірткі бизнесі мен түрлі қылмыстардың алдын алу үшін күш біріктіріліп, арнайы сараптама жасайтын топ құрылмақ. Осы топтың мәліметтері аясында нақты шешімдер қабылданып, қауіпсіздік шаралары қолға алынады. Бүгінгі жиында сондай-ақ өзара ақпарат алмасумен бірлескен арнайы операцияларды ұйымдастыру мәселелері талқыланды. Шекараны қорғау әдістерін жетілдіру мәселесі де пысықталды. Биыл шекара әскерлері қолбасшылары кеңесінің құрылғанына 30 жыл. Осы жылдар аралығында Әзірбайжан, Армения, Беларусь, Ресей, Қазақстан, Қырғызстан, Молдова, Тәжікстан және Өзбекстан мемлекеттері кез келген қауіпсіздікке бірге тойтарыс беріп келеді. Биыл бұл кеңеске Түркменстан да қосылды. Кеңестің алдағы жылға арналған міндеттері ақпарат алмасуды жетілдіру, ғылыми зерттеу және білім беру салаларындағы ынтымақтастықты дамыту тетіктері қаралды. Бәрі қарамат қатынастарымыз на наркотрафик бойынша жұқтығы бөгіт қойынша, екіншіден қару жарақ нет күрдің екенгізде, сөңгі миграционный нағы башылатырым олмашы чегарада болды. Соның ішінде жасағанымызда шекара қызметін транс шекарашылық операциялар өткіземіз. И біріміздің біздеге қайындағы жұмыс тепкен жігіттерді оқу жағынан жасап, сол жағынан қарастырып, сол жағын жоспарын жасап, жұмысын өткізіп жатыр. Кеңеске қатысқан ТМД-ның өзара іс-қимыл органдары мен өзге де терроризм мен ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес ұйымдарының өкілдері аймақтық және жаһандық қауіп-қатерлер жайын сөз етті. Ақпарат алмасу мен шекараны бірлесіп түзету проблемаларын талқылады. Еліміздің ұлттық қауіпсіздік комитеті басшылығы халықаралық ұйымдардың басшыларымен жеке форматта кездесу өткізді. Отырыс соңында шекара ведомстволарының басшылары 11 шешімге қол қойды. Енді шекара әскерлері қолбасшылары кеңесінің кезекті отырысы Тәжікстанда өтеді.